Шәкәрім Құдайбердіұлы, «Бостандық таң атты, қазағым, көріңдер». Бостандық таң атты, қазағым, көріңдер. Арға ие басшысының соңынан еріңдер. Таң артынан хақиқат күн шығады, еріншек, жалқаулық әдеттен безіңдер. Арамдық, аразды түбімен жойыңдар. Өтірік, өсекті бір жола қойыңдар. Намыс, жігер бойыңа жиып қайрат, қажымай, адалдық жағында болыңдар. Бірлік пен талапты еңбекке салыңдар. Өнерлі елдерден өнеге алыңдар. Күндестіктің өзімшіл көзін құртып, ұмтылып, ерікті ел боп қалыңдар. Ар түзер адамның адамдық санасын. Ақ жеңіп шығады арамның қарасын. Адал еңбек, ақ жүрек берер шешіп, таза ақыл қосылса әлемнің таласын. Адамның бәрі бір, бұл майдаласы, оларды бұзатын нәпсінің таласы. Ар билейтін заманда нәпсі өліп, бірігер еңбекте барша адам баласы. Адалдықтың жері жоқ, ақырда жеңбейтін. Тарихта әр қашан адал жан өлмейтін. Ақ иіліп сынбақ жоқ деген рас, нәпсі өлсе, өзімшіл бұған кім сенбейтін? Таласпай бөліссе табиғат байлығын. Қара жер тойғызар адамның барлығын. Махаббатпен бірлесіп еңбек қылған өмірдің көреді бақытты сайлығын. Бұл өмір таусылмас, жанарар адамзат. Адам арам ой ұмытылып, зорлықшыл болар ма? Адал етсең еңбектің жемісін жеп, шалқыған ел жұртым боларсың көңілің шат. Мен өлсем, ұрпағым артымда қаларсың. Тілеген мақсұтты өмірден аларсың. Есіне алып келгенде қабіріме, шаттықпен шалқытып әніме саларсың. Талап пен ақыл. Талап деген бір жүйрік тұлпар сынды, бабын таппай мінгенді қылар шынды. Тауға ұрама басыңды, тасқа ұрама, ал енді оған кісі қайтып мінді. Талап шапса ақылға мініп алып, жақсы, жаман бәріне бірдей салып. Анық ақыл адымын аштырмайды, еш нәрсе одан құтылмас жетпей қалып. Талап деген ындынмен ентелемек, ойға алып қызыққанын қылсам демек, ол ісі орайлы ма, орайсыз ба, ойланып оны ақылға салса керек. Тапқыш ой ғой ақылдың мағынасы, түбі жүрек болады мида басы. Орынсызға ұмтылтпай тоқтатуға талаптың алты түрлі бар ноқтасы. Ынсап, рахым, ар, ұят, сабыр, сақтық. Талапқа алты түрлі ноқта тақтық. Алтауының ішінде ынсап әділ, өзгесінің тізгінін соған ұстаттық. Ынсап деген аспайды, кем қалмайды. Орын таппай ол сірә қозғалмайды. Рахым жақсы көреді аяғанды, адамға қаттылықты ойға алмайды. Ар демек адамшылық, намыс деген. Арың кетпес жағына қарыс деген, теріс ұғып жүрмесін мұны біреу, сөз емес күншіл болып алыс деген. Намыс сол, өзің қорлан кемдігіне, құрбыңмен ұмтылып бақ теңдігіне, алмай өз алдыңғының аяғынан, соқтыртпай өзін іздеп еңбегіне. Ұят сол, аулақта ұял көргендей-ақ, ұрлаған малын шығып бергендей-ақ. Орынсызды іздеуге өлгенше ұял, ұят күшті өлімнен дегендей-ақ. Сабыр деген әр іске шыдамдылық, қатты керек адамға бұл бір қылық. Қолы жетпей талай жан ізденеді, осыдан көп шығады адамшылық. Сақтық деген әрқашан байқап жүрмек, пайда ма, не залал ма ескерілмек. Көргенін, істегенін есепке алса, сонда оңай әрбір істі ойлап білмек. Ойменен, талаппенен болды сегіз. Айтылмай енді қалды неменеміз. Өзге жақсы мінездің бәрі дағы шығады осылардан түгелденіс. Талап пен ақыл, сабыр, сақтық, ой, талап. Болмаған жан анық төмен болмай ма хайуаннан. Ынсап, рахым, ар, ұят табылмаса, өлген артық дүниені Былғағаннан. Жоламақ олар маңайға. Жоламақ олар маңайға, не қылмадың талайға? Кім жағады сендерге тартқызған азап Абайға? Соның да тілін алмадың, сабадың, сөктің, қарғадың. Көріне қашан кіргенше арсылдап иттей қалмадың. Сендерден белгі нең қалар, жемтігін жеген жем қалар. Ақылы дария Абайдан таусылмас қоры кең қалар. Жақсыдан қазына пұл қалар, солмайтын жасыл гүл қалар. Сендердей арсыз қулардан желге ұшатын күл қалар. Мені арбайтын сен емес, көнетін саған мен емес. Ақылың сенің маған тұл, дертімді жазар ем емес. Адамдық борыш ар үшін, барша адамзат қамы үшін. Серт бергем еңбек етем деп, алдағы атар таң үшін. Сендермен де жүргенмін, әр тесікке кіргенмін. Жәдігөй, арам, сайтаным, жаныңның сырын білгемін. Сертіне жету арманым, көтерем тағдыр салғанын. Өлгенімше ізденем, толтырар кемін қалғаным. Адам үшін еңбегім, 55 жыл тергенім. Қалғаның қара бал, мұрам сол жастар бергенім.